австрия мен қазақстан мемлекеттерінің парламентаралық байланысы нығайды мәжіліс төрағасы нұрлан нығматулин венаға алғаш ресми сапары соның айғағы жалпы екел достық қарым қатынаста дегенмен депутаттар арасындағы әріптестік ынтымақтастықты одан әрі жандандырып жан жақты дамуға жол аша түседі әңгіме өзегі парламентаралық іс қимылды әртараптандыру төңірегінде өрбіді әрине алдымен заңнамалық тұрғыда тәжірибе алмасуға баса көңіл бөлінді соның аясында қос тараптың салалық комитеттерімен белсенді қызмет атқаруға уағдаласты бұл келісімдер мәжіліс төрағасы нұрлан нығматулин мен аустрия парламенті ұлттық кеңесінің төрағасы вольхганг сабодка арасында жүргізілді бұдан бүлік нұрлан Нұғматулин, еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының төрағасы мирослав лайчикпен кездесу барысында заманауи қатерлерге қарсы күрес бойынша диалогты нығайтудың маңыздылығына мән берді сондай ақ мәжіліс төрағасы еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы парламенттік ассамблеясының қысқы сессиясында сөз сөйледі ал ассамблея елдегі парламент басын мемлекеттер арасындағы сенім мен серіктестікті бекемдеу елбасының халықаралық бастамаларының негізі екеніне шетелдік парламентшілер ерекше қызығушылық танытады как вам хорошо известно казахстан был қазақстан жүз жылдықта еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы саммитін өткізген жалғыз мемлекет екенін бәріңізге мәлім ол астанада екі жылы ұйымдастырылды сол саммитке қатысушы мемлекеттер астана декларациясын қабылдап онда өздерінің еркін демократиялық ортақ және бөлінбейтін еуроатлантикалық және еуразиялық қауіпсіздік жөніндегі көзқарасын растады әлемдегі геосаяси жағдайдың қарқынды өзгеруіне байланысты қазақстан президенті нұрсұлтан назарбаев мың тоғыз жүз жетпіс бесінші жылғы хельсинки қорытынды актісін жаңарту қажет деп есептейді екі мың жиырмасыншы жылы астанада аталған стратегиялық құжаттың қабылданғанына қырық бес жыл толады соған орай қауіп қауіпсіздік және ынтымақтастық жөніндегі конференция өткізуді ұсынды бүгін осы жоғары мінберде қазақстан президентінің ұсынысын қолдаған үшін еуропа қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы парламенттік ассамблеясының басшылығына алғысымды білдіремін парламент диалогты нығайту мақсатында мәжіліс төрағасы әріптестерін қыркүйек айында астанада өтетін еуропа және азия елдері спикерлерінің төртінші кеңесіне қатысуға шақырды нысаналы ғыл ұлттық арна